денелері шошқадай амбал жігіттер бір байды ұрлап әкетіп оның ақшасын алып қояды. Сәлем достар, сіздермен Кинотайм каналы. Бүгін сіздерге Кровью и потом деген фильмді түсіндіріп беретін боламын. Ең басты рөлдегі Дэниел деген жігіт бала кезінен бері өзінің денесіне қарап качок болып алған екен. Дэниел қазір фитнес тренері болып жұмыс істейді. Оның бір мылжыңдап қалған Виктор деген бай клиенті бар. Ол өте мақтаншақ, өзінің байлығымен мақтана береді ой короче. Сөйтіп бір күні Дэниел ойлана келіп, мына жүрісім болмайды, өмірімді өзгертейін деп бастығына барып, 3 айдың ішінде осы залдың клиенттерін 3 есе көбейтемін дейді. Дэниел оказывается алаяқтық үшін түрмеде отырып, жақында ғана босанып шыққан екен. Ал бастығына бәрібір, ол оған жарайды деп көңілінде асу аудармады. Сөйтіп Дэниел 3 ай емес, 3 аптаның ішінде сөзінде тұрып, клиенттерді 3 есе көбейтеді. Оның бұл істі жүзеге асыра алғанының бір қулығы, ол адамдарға тегін эпиляция жасап, және стриптизер қыздарға тегін қызмет көрсетіп, олардың бір жерлерінің жүндерін алып береді. Клиенттер деген сұмдық болып, бастығы болса ақшаға батып қалады. Бірақ Дэниелдің қалтасына ақша түспейді. Ол сорлы өмірін сүріп жүре береді. Бір кезде Дэниел мақтаншақ Викторды дайындап жатса, Виктор оған: "Сенің одеколоның сасық, қолтықтың иісі шығады" дейді. Сөйтіп Дэниел жынданып өзінің Эдриан деген досына барып, "Біз жақсы өмір сүруге лайықпыз" дейді. Эдриан болса оған: "Мен денемді шығару үшін қымбат дәрілер алғым келеді. Бірақ мен уборщик болып жұмыс істегендіктен ондайға қол жеткізу қайда" дейді. Бір кезде Дэниел мотивация алу үшін бір аферистердің мастер-классына барады. Ол жерде оларға айтады: "Сен өміріңді өзің жақсартасың, немесе сорлы болып жүре бересің" дейді. Сосын Дэниелдің бойына үлкен күш кіріп, мықты мотивация алады. Содан Дэниел жоспар құрып былай ойлайды: "Бір бай біреуді тауып, ақшасын алып қоямын" дейді. Ол жоспарын досы Эдрианға айтып береді. Сөйтіп Эдриан: "Расымен де бізге ақша керек, әйтпесе қызбен кездесіп ресторанға апаруды ұмыттық қой" дейді. Бірақ бұл жоспарды жүзеге асыру үшін тағы бір адам керек. Олар қастарына Пол деген досын тартып алады. Пол түрмеде болып, әлсіздерге көмектесіп, христиан дінін қабылдаған екен. Негізі ең басында Эдриан мен Пол бұл жоспарға келіспейді. Бірақ Эдриан спортқа арналған дәрілерді қолданғаннан кейін оның тасағы тұрмай қалады. Сөйтіп дәрігерге барса, оның барлығы дәріден. Емдеу үшін саған қымбат уколдар алу керек дейді. Әрі сол жердегі семіз дәрігер қызды ұнатып қалады. Сол үшін осы іске көнбестен амал жоқ. Ал Пол болса христиан дініне сеніп, жақсы адам болып, сол жердегі кісімен араласып жүрсе, ол кісі гей сияқты оған қырындай бастайды. Оны көтере алмаған Пол ұрып ол кісіні өлтіріп қоя жаздайды. Сосын амал жоқтан ол да бұл іске қосылады. Бір кезде Дэниел клубқа барып, бір ақымақ стриптизер қызбен танысып, оның құлағына "Біз кино түсіріп жатырмыз" деп лапшаны іліп жібереді. Одан шығып үшеуі қару сататын дүкенге барып электрошокер алады. Сөйтіп олар нақты жоспар құрып, ең бірінші шабуылдарын жасайын десе, Виктордың үйіне қонақтар бар екен. Екінші жоспарын жүзеге асырайын десе, екі тупой Виктордың машинасы шатастырып алады. Сөйтіп үшінші рет уже дәл алдынан шығып, шокермен талдырып тастап, машинаның ішіне тығып жібереді. Викторды өздерінің қоймаларына апарып, бет-аузын барлығын байлап, темірлермен тартып тастайды. Бірақ Виктор берілмейді. Ол өзінің байлықтарын басқа біреуге жазып бергісі келмейді. Бір кезде Виктор Дэниелді танып қойып оған айтады: "Одан да тыныш өміріңді сүріп, денеңді шығарып жүре бермейсің бе" дейді. Сосын Дэниел: "Сен менің кім екенімді қалай біліп қойдың" дейді. Ал Виктор болса: "Сенің қолтықтың иісі шығатын сасық одеколоның сені сатып жіберді" дейді. Сосын Пол Виктордың кабинетіне барып документтерін әкетіп қалады. Содан олар Викторды қорқытып телефон арқылы әйелмен ажырастырады. Одан бөлек үй қызметшісін жұмысынан қуып, және бизнестеріне банкрот жариялатқызады. Бір кезде Дэниел жұмысынан келіп документтеріне қол қойғызайын десе, анау Виктор қағаздарға сиып қояды. Сөйтіп Дэниел Полдың тым ақкөңіл және Викторға жақсы көзқараспен қарайтынын түсінеді. Бір кезде Виктор байлаулы көзімен қашып бара жатса, Пол оны Тайсон сияқты нокаутқа бірақ жіберіп, жүрегі ауырады. Сосын Дэниел оны басқа іспен айналыстырайын деп шешеді. Ол үшін алдындағы аңқау стриптизер қызды шақыртады. Ол қызға: "Біз агентпіз" деп тағы да құлағына лапша іліп жібереді. 3 апталық қорлықтан кейін Виктор амал жоқтан қағаздарға қол қояды. Бірақ Дэниел оны банкке апарса, ол нотариустың қол қажет дейді. Сөйтіп Дэниел алдындағы бастығын есіне түсіреді. Оказывается, ол бұрын заңгер болған екен. Сөйтіп олар өтірік қол жасатып алып, ақшаны алып, "Ура" деп қуанады. Енді соңғысы қалды. Бұл Виктордан құтылу. Бірақ Пол оған қарсы болады. Бірақ амал жоқтан әйтеуір көніп, Виктордың аузына арақты құйып, оны мас қылдырып қояды. Одан мас болып қалған Викторды өзінің машинасына мінгізіп,
газды басқызып соғысып өлсін дейді. Бірақ тупой Эдриан оған ременді тағып қойған екен. Содан олар машинаның үстіне бензинді төгіп жағып жібереді. Бірақ Виктор одан да аман есен шығады. Олар енді не істейміз деп Виктордың басын машинамен езіп жібереді. Бірақ бұл Виктор бәрібір де тірі қалып ауруханадан бірақ шығады. Полицияға болған жағдайдың барлығын айтып берсе, оның сөзіне ешкім сенбейді. Себебі оның қанында алкоголь бар. Сөйтіп Виктор амал жоқтан частный детективтің көмегіне жүгініп, ақшамды қайтарып алған соң саған көп ақша беремін дейді. Арада бірнеше уақыт өтіп, олар рахаттанып өмір сүріп, Дэниел Виктордың үйін тартып алып көшіп алады. Өзін осы үйдің егесіндей сезініп, көршілермен жақсы қарым-қатынас ұстап, жас балаларды баскетболға үйретеді. Ал Эдриан болса уколдарын алып, алдындағы дәрігер қызға үйленуге ұсыныс жасайды. Ал Пол болса бағанағы стриптизер қызбен жүріп есірткіге байланып қалады. Сол сәтте Виктор ең арзан қонақ үйде тығылып жатады. Оның жалдаған детективі үш жігітті жайлап аңдай бастайды. Бір кезде оларды жақсылап зерттейін деп, Дэниелдің клиенті болып оған тренировкаға жазылады. Тренировка барысында маған сендер туралы Виктор деген бұрынғы танысып айтып еді, бірақ онымен сөйлеспегелі ұзақ болды дейді. Бірнеше уақыттан кейін Эдрианның тойы болған уақытта Полдың ақшасы бітіп, инкассаторларға шабуыл жасап, ақшасын әкетіп қалады. Сөмкесін ашса, ол жерде тұзақ болып, ішінде жап-жасыл краска атылады. Сөйтіп амалы жоқтан полицияларды ұрып, суға секіріп қашқан сәтте оның аяғындағы саусағын атып жібереді. Пол қашып үлгеріп, сол түрімен даже тойға барады. Бір кезде Виктор Дэниелдің бастығына хабарласып, менің ақшамды қайтарыңдар дейді. Ал бастығы болса Дэниелге барып өзінше болайын десе, Дэниел оның бір жерін айырып тастап, анау Викторға звондап бір жерін қыссын деп айт дейді. Бірнеше уақыттан кейін үшеуінің ақшалары таусылайын деп, тағы да бір байдың басын айналдырмақшы болады. Дэниел бір жезөкше қыздардың қызметін көрсететін бизнесменді тауып, Эдрианның үйіне шақырып бір бизнес ұсынып, даже оларды ұрлауға орын дайындап қояды. Екеуі сөйлесіп тұрған кезде сөздері ұрысқа айналып, Дэниел оны ұра бастайды. Сол сәтте үлкен-үлкен гантельдер жаңағы бизнесменнің басына құлап езіп жібереді. Шыққан дауысқа оның әйелі келіп пистолетін алып атқан сәтте Эдриан оған жылқыға салатын уколдарды тығып ұйықтатып қояды. Сосын Дэниел мен Пол жаңағы бизнесменнің үйіне барып, сейфтарынан ақша ұрлайық дейді. Бірақ бағанағы талып қалған әйел оларға дұрыс кодты бермепті. Содан Эдриан тағы да барып сұрайын десе, уколды көп салып жібергеннен ол әйел де өліп қалады. Сөйтіп Эдриан үйінің ішін жинай бастайды. Ал Пол болса бағана атып жіберген аяғының саусағын сол бизнесмендердің итіне беріп жібереді. Сосын үшеуі барып мәйітті құртуға дайындалады. Сол сәтте Эдрианның әйелі үйіне келсе, ол жерде біреуді өлтіргенін түсінеді. Одан бөлек бағанағы бизнесмендердің үйіне көршісі келіп қалса, оларға иті шығып бағанағы Полдың саусағын береді. Ол қорыққаннан полиция шақыртады. Мәйітті құрту үшін олар аяқ қолдарын шауып өртеп жібереміз дейді. Бірақ мынау ақымақ Пол олардың мүшелерін далада тұрып шашлик сияқты пісіреді. Сөйтіп Пол қорыққаннан қашып кетеді. Ал Дэниел мен Эдриан болса мәйіттерді алып суға ағызып жібереді. Сөйтіп оларды бәрібір біліп қойып, Полды церковьтің ішіне тұтқынға алады. Эдрианды үйінде шомылып жатқан кезінде ұстап алады. Ал Дэниелді ұстау қиын болып, оны даже машина қағып кетсе де орнынан тұрып қайықпен қашып кетеді. Дэниелдің ақшасы әлі бар, бірақ тағы да ақша аламын деп басқа елдегі банкке барады. Бірақ оған тұзақ құрып, аяғын атып тастап, Виктордың өзі оны машинамен қағып кетеді. Сөйтіп сот болған кезде Эдрианның әйелі онымен ажырасып, және оның тасағы слишком кішкентай екенін айтып, оны ұялтады. Пол барлығын мойындап айтып берген үшін оған тек 15 жыл мерзім береді. Ал Дэниел мен Эдрианды қатыгез адам деп өлім жазасына кеседі. Достар, бұл оқиға шын өмірде расымен де болған екен. Жалпы осымен фильм бітті ғой. Достар, біздің каналымыздағы басқа да видеоларды көріп кетіңіздер. Және лайк басып, подписка істеп, комментарийда өз ойларыңызбен бөлісіп кетуді ұмытып кетпеңіздер. Келесі видеода кездескенше.